Бүгін біз Бозауылда жайласқан Нилуфар апаның үйіне осындай неоклассика варианттағы есіктерді құрып бердік. Мархамат, көрсеңіз болады. Есігіміз неоклассика варианттағы есік болып, материалы эмдеп крашенный, штапиктері премиум штапик, ал наличниктері болса кигізетон вариантта істелінген. Есігіміздің өлшеміне келетін болсақ, 2-ге жұмаға 0,80. Коридорымыздың есіктерін өзгеше суда көрсеттіру үшін осындай заборларын арнаулы бұйыртпа беру арқылы істеп бергенбіз. Егер де сіз де осындай есіктерге бұйыртпа бермекші болсаңыз, комментарияға плюс белгісін қалдырып кетіңіз.